Саламатсыздар ма, студенттер. Қазақстанның ежелгі және орта ғасырдағы тарихты пәнінен кезекті дәрісімізді бастаймыз. Дәріс тақырыбы Қазақстан аумағындағы ғұндар мемлекеті. Естеріңізде болса, біз өткен сабақта Қазақстан территориясындағы сақтар және сабырмырттар тайпалары туралы олардың мемлекеттік құрылымы жайында айтқан болатынбыз. Енді бүгін сол солардың кейінгі Қазақстан аумағында өмір сүрген осы ғұндар мемлекетінің саяси тарихы, қоғамдық құрылысы және ғұндар мемлекетіне қатысты деректер, сонымен қатар осы кезеңдегі, яғни ғұндардың келуіне қатысты Қазақстандағы қалыптасқан этнолингвистикалық жағдайларға сипаттама беретін боламыз. Жалпы Қазақстанның ежелгі тарихын біз үнді еуропалық және түркілік кезеңге бөліп қарастырамыз. Біздің заманымыздан бұрынғы 3-ші және 1-ші мыңжылдықтарда ежелгі Қазақстан жерін қоныстанушылар өздерінің шаруашылық, мәдени дәстүрлерімен және лингвистикалық, антропологиялық тұрғыда үнді еуропалық топтың ежелгі ирандық бұтағына жатты. Қазақ жерінде халық болып құрылу үрдісі алғаш қауымдық құрылыс ыдырап, одан кейін қола дәуірі және одан кейінгі темір дәуірі кезеңдерінен басталады. Яғни қай кезде халық болу, халықтың құрылуы деген қай кезде жүзеге асты деген кезде сол алғаш қауымдық құрылыстың ыдырау кезеңінен бастайды екенбіз. Орта Азия мен Қазақстанның ерте дәуірдегі кезеңдерін зерттеп жүрген ғалымдардың пікірінше, біздің жерімізде қола дәуірі, андрон, беғазы дәндібай мәдениеттер мен темір дәуірінде өмір сүрген тайпалардың, атап айтсақ сақ сарматтардың иран тілдес болғандығы туралы деректер жетті. Бұл кездегі тайпалар антропологиялық жағынан монголоидтық белгілері басым еуропоидтық нәсілге жатады. Оны сіздер мынау сақтарды зерттеген кезде антропологиясын айттық, осындай еуропоидтық текке жатады деп айтқан болатынбыз. Яғни қазақ халқының бастауында сақтар үйсіндер, қаңлылар келген де бізге белгілі. Қазақ халқының шығу тегі жайлы аспектілерге жоғарыда айтқан лингвистикалық антропологиялық мәселелер жатады. Яғни осы оның лингвистикасы мен антропологиясын сипаттау арқылы біз қазақ халқының шыққан тегі туралы болжамымызды айтамыз. Орта Азия және Қазақстан өңірінде осы екі үрдістің екеуі де қатардан отырған Қазақстанның ертеде тарихын екі аумақты кезеңге, яғни үнді еуропалық және түркі кезеңге бөліп қарастыру соңғы кезде басым түседі. Атап айтқанда, лингвистика жағынан қарағанда ежелгі еуропалық, одан кейінгі келесі үндерандық, одан кейін қото түркілік, келесі түркілік және қазақ. Яғни осы сатылы лингвистикалық даму жалғасқан. Бірінші кезеңде лингвистикалық тіл жағынан Қазақстан тұрғындары үнді еуропалық топтың ежелгі иран тобына кіреді. Олар шамамен біздің заманымызға дейінгі 3-1 мыңжылдықтарды қамтиды. Ал екінші кезеңде Қазақстанға шығыс жақтан көшпелі тайпалардың, ғұндардың батысқа қарай қоныс аударуына байланысты сақ және сарма тайпаларының жалғасы, үйсін мен қаңлылар ғұн тайпаларымен араласып ассимиляцияға түседі. Мінекей осылайша біздің заманымыздан бұрынғы 1-ші ғасырда солтүстік ғұндардың құрамына кірген көптеген түркітілдес тайпалар Орталық Азиядан Тянь Шань арқылы өтіп, қаңлы тайпасымен, тайпалық бірлесуімен көрші қарым қатынаста болды. Ғұндардың Қазақстанға өтуінің енді екінші толқыны болды. Ол біздің заманымыздың 2-ші ғасырының 1-ші жартылары. Яғни біздің заманымызға дейінгі 1-ші ғасырда 1-ші толқыны болды, және біздің заманымыздың 2-ші ғасырында 2-ші толқыны болды. Бұл кезде солтүстік ғұндардың тайпалары шығыс Қазақстан мен Жетісу өңіріне қоныс аударады. 6-шы ғасырға дейін өмір сүрген Юбен мемлекеті бар. ғұндардың осылайша біріктіруші рөлінің ол арқасында сырттан келген тайпалармен байырғы тұрғындардың этникалық жақындасуы іске асады. Мұның өзі тайпалардың жаңа этникалық қауымдастығының қалыптасуына әкелді және сол этникалық ұрпақтардың бағыт бағдарын айқындап берді. Қарап отырсақ, ғұндарды біз сипаттаған кезде естеріңізде болса, балалар бұрында айтып жүрсіздер, кестерде кездеседі, оларда монголоидтық белгі басым дейді.
Ал буған дейін, мысалға, сансақтарда европойттық деп. Біртінде осылай мен монголоидты белгісі басым, европойттық нәсілін тарай бастайды. Бұл бізде жалпы этнолингвистикалық жағдайға сипаттама. Келесі ғұндар тайпаларының шығу мәселесі және тарихы туралы деректер. Әрине ғұндардың бірден бір ғұндар туралы деген деректерін бұлар тай авторлары, тайлық деректер. Сумациядан бастаймыз тарихшы. Оның біздің заманымыздан бұрынғы 135 жаңағы 67 жылдар аралығында өмір сүрген дейміз. Оның шиди немесе тарихи жазбалар атты еңбегі мәлім 130 бөлімнен тұрады. Ол осы еңбектің соңғы бөлімінде Сумациян ғұндар, Орта Азия халықтары, оғыздар, қаңлылар, үйсіндер, қызылдар және басқалар туралы дерек береді. Келесі автор Ван Ду. Оның Тян Таньчу, яғни Батыс Хан мемлекетінің құжаттары деп аталған еңбегі бар. Одан кейін Фай Е, ол Шығыс Хан мемлекеттерінің құжаттары деген еңбегінде де осы ғұндарға қатысты мәліметтер айтады. Бұл соңғы еңбектің ерекшелігі түркі халықтары туралы арнайы тарауы бар. Олар Чжо ұлысының құжаттары, алдыңғы ұлыстар тарихы, өзге тайпалар жылнамасы, көне тарихи, тарих туралы дерек деп аталады. Яғни бұл екеуі де сонымен бірден бір түркі халықтарға қатысты деректер болып саналады екен. Келесі бізге ғұндар туралы дерек беретін бұл еуропалық автор. Олардың қатарында Амьян Марцеллинді ерекше атап өтуге болады. Яғни енді бұл еуропалықтарда деректер қайдан жүрді десек, сіздер білесіздер, ғұндардың біртіндеп қоныс аударып Еуропаға дейін жеткенін білеміз. Міне осыған байланысты ғұндардың Еуропаға жетуі көптеген деректерді дүниеге келтірді. Сонымен Марцеллин біздің заманымыздың 4-ші ғасырындағы рим тарихшысы, ол сол 1-ші және 5-ші ғасыр аралығында ғұндар туралы дерек қалдырған іс-қимылдар деп аталатын еңбегі бар. Келесі автор год тарихшысы Иордан. Ол да сол Кузе, Рогила, Аттила басқарған мемлекет жайлы, Аттиланың Римге жорығы туралы соғыстан жеңістер жөнінде мәліметтер келтіреді. Осы деректер бар, және Қытай деректері негізінде бар деректерге сүйене отырып біздің көптеген зерттеушілеріміз өз еңбектерінде болған болатын. Бұлардың қатарында Бичөрінді айтуға болады. Ол 14 жыл Қытайда өмір сүріп, сол жақта Пекинде орыс діни миссиясының басшысы болып, қытай тілін меңгереді де, қытай тілінде жазған көптеген деректерді пайдалана отырып, бізге ғұндар туралы мәліметтер қалдырған. Оның еңбегі орта және орталық Азиядағы түркітілдес халықтардың көне тарихы, этнографиясы, қытай деректемелері бойынша деп аталған. Мұнда сонымен қатар осы Бичуринен басқа көптеген авторлар ғұндар тарихын зерттеді. Олар сіз білетіндей Аристов, Бартиктуды айталамыз, Гумилевті айталамыз, Бернштам, Ақышев, Ушаев, Аманжол тағы айтуға болады. Мысалға Аристов түркі тайпалары мен халықтарының этникалық құрамы және олардың саны жөніндегі мәліметтер туралы мақалаларын Санкт Петербург қаласында жариялап отырған. Бартиктың еңбегі бар атақты история жаңағы история турецкі монғолстық народы деген еңбегі және орталық Орта Азия түркі халықтарынан тарихынан 12 дәріс деген еңбегі белгілі. Мына соңғы еңбегін біздің атты біздің ғалымдарымыз университеттің қайтадан осы басып шығарды. Одан кейін Гумилевтің еңбегін білесіздер, мен сіздерге оны сөз тапсырмасы ретінде беріп отырмын да, балалар білесіздер, ғұндар, қиял патшалығымызды көне түркі деген еңбектері бар екен. Енді ғұндардың шығу тегі мәселесіне тоқталатын болсақ, зерттеулерге сүйенсек, біздің заманымыздан бұрынғы 3-ші ғасырда ғұндар түркіше сөйлеген және олар қаңлы, үйсін, қырғыз және тағы да басқа көптеген түркі тайпаларымен қатар өмір сүрген. Ғұндар өздерін әр кезде әртүрлі атаған дейді. Моңғолмыз, түрікпіз, славянбыз, неміспіз, сиранбыз дейді. Кейінгі жылдары Моңғолия, қазіргі Моңғолия мен Байкал өңірінде өмір сүрген сиунулар жайлы жазылған Қытай деректерінде мынандай мәлімет. Олар туралы айтады. Дәстүрлері бойынша малдың етін жеген, оның сүтін ішіп, мал терісінен киім жасап киген, малдары шөп жеп, су ішкен, жылдың әр мезгіліне қарай су ішіп іздеп, олар бір орыннан екінші орынға көшіп отырған. Ішкі және сыртқы қорғандары оларда жоқ, нақты мекенжайлары жоқ. Қалалары болмаған, жер өңдеумен айналыспаған деп
осылай күшпелі өмір сүрген халықтар екендігі туралы сипаттап отыр. Және олар, және мынадай мәліметтер бар, тағы да әрбір ер адам жауынгер дейді. Соғыстағы тактикаларына ерекше таңғалып жатады. Соғыста құстардың тобы сияқты жауына бәрі күшін жабылады, ал жеңілген кезде бұтар жоқ болып кетеді деп сипаттаған. Сонымен осы ғұн халқы ғұндар үш бөлікке, аумағынан үш бөлікке бөлінді. Біріншісі олар сюнулар деп аталды. Біздің заманымыздан бұрынғы бірінші мыңжылдықтың ортасынан бастап Хуанхэ өзенінің орта тұсы мен төменгі ағысындағы қазіргі Қытай жерін, орта орталық Азияның көп бөлігін қамтып, шығыс Түркістаннан оңтүстік Маньчжурияға дейін аумақты алып жатыр. Ертең балалар семинар дәріс сабақтарында сіздер осы ғұндардың үш бөлігін картасын көрсетесіздер. Мен қазір көрсетпей отырмын, әдейі сіздер соны ертең тапсырма барысында картамен жұмыс жасап осыны көрсетесіздер. Екінші бөлігі сыртқы Моңғолияда, солтүстік Маньчжурияда түркі моңғол тілінде аралас сөйлеген сәнбилер деп аталды. Олар кейіннен сәнбилер солтүстік Вэй әулетін құрады, яғни Қытайдағы Вэй әулеті деген болған. Бесінші төртінші ғасырларда өмір сүрген. Үшінші түркі тілінде сөйлеген тайпалар қоныстанған орта. Мұнда ішкі Моңғолия, Байкал, Ордостан, яғни Ордост ұлтымыз Қытайдағы өзен, Алтай, Тарбағатай, Жетісуға дейінгі жерлерді мекендеген ғұндар еді. Бұл тайпалардың арасында түркі тілді сөйлеушілер өте көп болған. Енді жалпы ғұндарға қатысты зерттеуге қажетті көптеген мәселелер бар. Ғұндар тарихы біз айта алмаймыз барлығы ертеңгі барлық мәселе анық деп. Сондай зерттеуді қажетті ететін мәселелердің қатарында Қазақстандағы қоныстану және олардың арасында болған байланыстың арақатынасы, бір-біріне тигізген саяси, экономикалық, мәдени және антропологиялық жағынан тигізген әсері жеткілікті зерттелмеген. Сол сияқты келесі мәселе ғұндардың этникалық шығу тегі. Тілі туралы әлі күнге дейін әр жақты әртүрлі пікірлер айтылады. Енді келесі саяси тарихы бойынша қысқаша айтып кетейін. Енді бұның бары саяси тарихын қазір айту мүмкін емес. Негізінен жаңағы айтылған аймақтан, территориялардан, территориялар, яғни Моңғолияның оңтүстігі, Ордостан Каспий өңірі дейінгі орталық Азия кең байтақ жерінде мекендеді. Этникалық құрамындағы әртүрлі тайпалар болды. Сол сияқты Суй патшалығының тарихы деген кітаптан жағрапиялық дерек деген бөлімінде Испалық құмды аймағының терістігі алдыңғы хан патшалығында үйсіндердің Дунхудағы жері. Сол соңғы хан патшалық тұсында ғұндардың орнысы болды дейді. Яғни мына деректе сол Испалық аумағын біздің заманымыздан бұрынғы 200-ші жылдары, 225-ші жылдары ғұндардың ордасы деп келтіріп отыр мекендеген жері. Одан кейін әрі қарай Муди туралы айтады. Бұл Муди туралы сынасияның жүлдей бар. Муди деп отырғанымыз бұл ғұндардың шаңеуі бізге белгілі. Яғни Мудинің таққа отырған жылдарын біз біздің заманымыздан бұрынғы 3-ші ғасырдың басы деп белгілейін. 203-209 жылы отырып дейді. Мінекей 203-202 жылдары біздің заманымыздан бұрынғы Муди Саян, Алтай, жоғарғы Енисей тайпаларын Қақас аумағындағы қырғыздарды бағындырып өз мемлекетінің солтүстіктегі шекарасын шектендіру туралы мәселе бар. Дерек бар. Енді осы Мудинің әкесі Таумын туралы. Таумын деп айтылады, бірақ ол туралы деректер көбіне кездеспейді. Мына Қытай деректерінде көбіне Муди айды. Біздің заманымыздан бұрынғы, біздің заманымызда 48 жылы ғұндар екіге бөлінгендігі туралы дерек бар. Онда оңтүстігі хан империясына тәуелді болды да, солтүстігіндегілер орталық азиялық тайпалармен одақтасып батысқа кетіп өз тәуелсіздігін сақтайды. Алайда үнемі Қытайдың қысымына түскендіктен Тянь-Шаньды асып өтіп ханғыларға келеді. Бұл ғұндардың Орта Азия мен Қазақстанға алғашқы қоныс аударуы еді. Осы кезде ғұндар өзен 5 ғасырдай өмір сүрген Юбен мемлекетін құрады. Оның ордасы Балқаш көлінің солтүстігінде орналасты. Сонда жаңа айтқанымыз бес балық Балқаш көлдері бұл ғұндардың мекені болып тұр. Енді осы екі мемлекеттің екеуінде де түркі тайпалары билеп отырған бірнеше тайпалы одақтар болған. Солтүстікте ғұн мемлекеті біздің заманымыздың 4-ші ғасырында әйгілі болып шығыс Еуропаға қарай жылжи бастайды. Біздің заманымыздың 4-ші ғасырының 70-ші жылдарының аяқ тұсында ғұндар солтүстік Қара теңіз өңірінде пайда болады. Ғұндардың бірінші болып соққыға жыққандары бұл Азов теңізі өңіріндегі алаңдары еді. Көшпелі алаңдардың бір бөлігі Кубань өзені бойындағы ғұндарға бағынды.
Осылайша ғымдар екі бақыттар жылжып өтеді. Екі бақыттар жылжиды. Перископ Таман-Тумек арқылы Керчь бұғазы мен Қырымдағы Босфор патшалығына қарай бет алады. Одан кейін екіншісі батыс және солтүстік батыста орналасқан Сарма, Талан және Готтар швед тайпасына қарай бет алады. Осы жердегі батыс готтар, яғни вестік готтар дейміз, Дунайға жылжытады, осы готтар немесе шығыс готтар дейміз, оларды талқандайды. Оңтүстік Еділ мен Дунай жерлеріндегі түркі тайпаларының халықтарын бағындырады. 376 жылы ғұндар Рим империясымен көршілес мемлекет болып, сөйтіп оған өзінің күшін көрсете бастайды. 395 жылы Закавказ мен Месопотамия аймағын шабуылдайды. Ал 450 жылы бұл кезде оның патшасы Аттила болды. Рим империясының шекарасына кесіп өтуге дайындалады. Және Рим императоры 3-ші Валентинадан қарындасы Ганорияны өзіне елдікке және Рим мемлекетінің байлығының билігінің біраз бөлігін талап етеді. Бұған жаңағы Римнің Валентинаның қарындасына келісуге дайын болады, себебі ол осы Аттила арқылы өз еліндегі әулетті тартысты өз пайдасына шешуге ұмтылады. 451 жылы 15 маусымда Тура қаласының жанында жазықта Аттила мен Рим әскерінің арасында шешуші шайқас болады. Бұл шайқастың үлкендігі және өте көп шығынға ұшыраған сондай, тарихшылар 19 ғасырға дейін мұндай ірі шайқасты ешкім көрген жоқ деп сипаттайды. Деректер бойынша 166 мың адам қаза тапқан деп айтылады осы шайқаста. 451 жылы Аттила Рим өзенін басып өткенде Римнің тағдыры өз үстінде тұрады, яғни Римнің әскер басы Аэций деген еді. Ол бірақ жас кезінде ғұндар тұтқыны болған, Аттиламен кездескен ғұндар әлемі туралы жақсы білетін. Аэций осы бейіп жаңағы ғұндарға Аттилаға қарсы біраз елдерді сөйледі, еуропалық тайпалардың басын біріктіреді. Күш кезінде жаңа соғысқа дайындалды. Бірақ одақтың арасында өзара келіспеушілік басталып, кейбіреулер алып кетіп жатады. Бірақ осы үлкен шайқас болмайды, себебі сол кезде Аттиланың өзінің армиясының ішінде ауру тарайды, оба ауру басталады да Рим империясының шабуылы деген ұстайды. Одан кейінгі деректерде Рим жаңағы Аттиланың қайтыс болуы айтылады. Иә, оны білеміз. Мұнда жаңағы әйелі Уберт деп деректер бар. Жұмбақ өлімен қайтыс болды деп көпшілік деректер. Бұл негізі көп жаңағы не? Көпшілігі бұл әйелінің соңынан қайтыс болды деп келтіреді. Аттила кеткеннен кейін ғұн империясы ыдырай бастайды. Бірақ Аттиланың сол ел аузында қалған Аттила туралы көптеген жырлар бар. Себебі ол сол кезде ол тек қана басшы ғана болған жоқ. Ол оның да қарапайымдылығы туралы деректер айтылады, ерлігі туралы деректер өте көп. Басқа патшаларда, зәулім сарайларда зәулім алтынмен көміліп отырған жоқ, өзінің қарапайым сарбазымен бірге тамақтанды деген сияқты сондай бір сипаттамалары кетіп жатыр. Және ол дара қолбасшы болғандығы айтылады. Кейбір еуропалықтар сипаттағандай ол бәрін қырып жоюшы аға емес, керісінше көптеген қалаларды қонамай олардың мәдениет ескерткіштерін керісінше сақтауға тырысқандығы туралы айтылады. Енді осы испан тілінде мысалы Аттиланы Этли, немістің батырлар тілінде Этил, қытай тілінде Атил, Атил, Еуропа тілдерінде Аттила және Дания мен Дания халықтарында Швецияда дейді Аркала деген сияқты есімнен белгілі болды. Ал қазақ тілінде Еділ атымен халық арасында тарады. Ол туралы көптеген кезеңдерде мұндайлар бар, батырлар жолы бар. Жаңағы айтып отырған Еуропада герман халықтарын ауызша қараған батырлық бір өте әйгілі, ол Нибелунга деген жыр еді. Аттила қайтыс болып кеткеннен кейін де бірақ Римге қауіп тоқтамады. Ақыр соңында Римді вандалдар басып екі апта бойы тонайды. 21 жыл өткеннен кейін сол батыр империясы мәңгі жойылды. Енді саяси тарихы туралы тағы да семинар барысында жан жақты айтатын боламыз. Қоғамдық құрылыс туралы қысқаша айтып беретін болсақ, ғұндар мемлекетінде дара билік бар және ол мұрагерлік жолмен болды.
ол тақты әдетте патшаның үлкен ұлына немесе інісіне өсиет етіп қалдырылды. Шаню барлық ұндарға тиесілі жерлер мен бүкіл мемлекеттері тұрғысынан билік жүргізуге құқылы болды. Шаню өз ол территорияны сақтауға, қорғауға міндетті болды. Соғыс жариялауға, бітім жасауға, армияны басқаруға құқылы болды. Жоғарғы сот билігі шанюдің қолында шоғырланды. Ғұн империясының басқарушы тобы рулық тайпалық негізде қалыптасты. Барлық ақсүйекте ру үшін және тайпашылық байланыстарды сақтай отырып қатардағы тайпалармен қандас ретінде көрінді. Сондықтан ру арасына азық түліктерді бөлу, жайылым берілді деген жеке меншіктілік жоғарыда алатын саяси күшінің негізін құрады. Ғұн мемлекетіне шанюден кейінгі екінші орында оның балалар және жақын туыстары тұр. Бұдан басқа шанюге түмен басы, жүз басы, он басылар бағынышты болды. Ғұндардың 24 рудан құралғандығы туралы деректер бар. Әр руды ақсақалдар басқарған. Ақсақалдар мемлекетісін сақтау үшін бір жылда үш рет құрылтай өткізіп отырған. Және ғұндардың тағы да бір ерекшелігі жақсы ұйымдастырылған әскері болды. Тез жүретін атты әскері болған. Атты әскердің қаруы садақпен жебе болды. Олар садақтарын құтын сүйекпен қаптаған деген археологиялық олжалар табылды. Жебелердің екі түрі болған деп келтіріледі. Осы жаңағы осы сүмсерлер жебелер ақтөбе шошқын заман тоғай қорымдарын тарыға тұрған жерлерден табылды. Енді бұның археологиясы туралы көптеген деректері бар. Онда сіздер семинарда осы өзіміздерді қарастыратын боламыз. Сонымен қорытында келе қандай мәселеге назар аударуымыз қажет. Ғұндар туралы деректер ең бірінші Қытай және еуропалықтарда, одан кейін Азиядағы ғұндар мемлекетінің тарихы, көрші қаңлық үйсін Қытай мемлекеттерінің қарым қатынастарымен байланысты дамыды. Ғұндардың екіге бөлінуіне бір бөлігі батысқа жылжуы, ғұндардың Еуропада ғұндар мемлекеті Аттила империясының құрылуы, және ғұн мемлекетінің Еуропаға жетуі, одан кейін жалпы ғұндардың қоғамдық құрылысы, ру тайпалық негізде құрылуы, және ғұн тарихына жіберуді қажет ететін қандай мәселелер бар, соған назар аудару қажет. Одан кейін ғұндардың Қазақстанға орналасуы және олардың арасында болған байланыстары қатынасы бір-бірімен біріне бірі саяси, экономикалық, мәдени және антропологиялық жағынан тигізген әсері әлде жеткілікті жетілді зерттелмегендігі назар аударамыз. Бұл сияқты этникалық шығу тегі тілі де зерттеуді қажет ететін мәселе болып қалады. Енді осы бүгінгі дәріс бойынша мынадай сұрақтар тұр алдарыңыздан. Ғұндардың шығу тегі жайында Қытай деректеріне талдау жасаңыз, ғұн державасы қашан қай территорияда құрылды, неліктен түркілердің ата бабалары ретінде ғұндар саналады, ғұндар мен Қытай арасында қандай қатынастар қалай өрбіді, ғұндардың әлемдік өркениетке қосқан үлесі болды ма, ол жауап беріңіз. Бұны сіздер ертең дәріс барысында қарай жауап беретін боласыздар. Әдебиеттер тізімі ұсынылыпты. Мінекей осымен дәрісіміз аяқталды. Сау болыңыздар.